Барлықтарына сәлем достар. Мен One Soul каналыма қош келдіңіздер. Мен жаңадан өзім кітап бастағалы жатырмын. Және осы жолы ерекше, бұны ютубқа салатындай ерекше болды. Енді өзім шығарған жоқпын, басқалардан үйренем десем де болады. Жалпы мен осы кітаптарды, осы 3 кітапты бірге оқимын. Яғни мына жерде қазақтың әдебиеті Бердібек Соқпақбайдың Ергежейлер еліне саяхат кітабы осыны, және тиыннан теңге құрайтын бала Рон Либердің кітабы Қаржы жайлы, және Икигай японские секреты долгой и счастливой жизни. Және осы 3 кітапты бірге алып жүретін боламын. Яғни бұл схема қалай жүреді? Енді оңай түрде түсіндіріп жіберейін. Күніне әр кітаптан кемі 20 беттен оқимын. Яғни күніне 60 бет оқылатын болады. Және сол 20 беттен әрқайсысын жарты сағаттан оқитын болсам, сол жарты сағатқа 15 минут демалыс аламын. Яғни бір отырғанда мен 3 кітапты бірден жалғастыру керекпін. Біреуін алсам, біреу кешке оқу маған ол тиімсіз, уақытыма да, әсіресе неме де. Сондықтан мен осы, мысалы, мынау қанша бет? Икигай кітабы 134 бет, мынау 94 бет. Мынау кішкене ұзақтау. Ары кетсе 200 бет. Яғни барлығын бір-біріне келістіріп алғам. Қаржы жайлы, қазақ әдебиеті және психология. Осының барлығын бастайтын болам. Ендеше, ең бірінші Бердібек Соқпақбайдың Ергежейлер еліне саяхат, жарты сағат уақытымызды бастайық. Жалпы кітап маған ұнады. Алғашқы 20 беті өте адамды баурайтын кітап екен. Енді айтатын болсақ, оқиға желісі былай болады. Еркек адам, яғни әйелін неге жібереді, төркініне жібереді, және балдармен қосып жібереді. Бір айлық отпуск демалып қайтсын деп, әйелін қанша бармай жатыр деп демалып қайтсын деп жібереді. Демалып қайтсын деп жібергенде басты адам, атын ұмытып тұрмын, негізі аты айтылмайды. Басты адам деп айтып берейік. Главный герой дейді ғой. Сол қыстаудан жайлауға ауысатын кез келді дейді. Яғни қыстау деп ол диванды, яғни өзінің комнатасын айтса, жайлауды балконда айтады. Сол балконда демалып жатайық дейді. Сол балконда демалып бір күні жатқанда басына бір мысық түсіп кетеді дейді. Мысық деп ойладым дейді басында. Сөйтіп қарасам, кішкентай қуыршақ сияқты адам дейді. Сол қуыршақ бірақ тірі жан дейді да. Ол қимылдайды дейді. Мені көріп зәресі ұшты дейді ол. Сосын мен оған түсіндірдім дейді. Мен немін дейді. Мен сен немін дейді да, оған сүт береді, қасықпен тамақ беріп қарын тойдырады да. Сол қарын тойдырып отқанда ана ағамызға не келеді ғой, ой келеді ғой. Ой келгенде бұландай ой болады. Осы қорқып көрсем не болады екен деген ой келеді. Сол кезде тұрып та, орнынан тұрып алып, тойдың ба? Мен сені қазір жеймін дейді ғой. Мәссаған, ана жерде айта алмаймын, күліп жүрген соң. Ергежей оны көріп, көзі андай, ноқат көз болып қалады дейді ғой. Көзі ноқат болып, одан кейін қорқып, есінен талып қалады ғой, ойлаңыздаршы. Содан кейін, менің мінезім ай дейді. Осы мінезімнің кесірінен ойынан өрт шығады демекші, осы мінезімнің кесірінен талдырып қойдым дейді. Сосын ойлаңыздар, не болады? Ол 103-ке звондайды, яғни полиция дәрігер шақырады ғой. Дәрігерге звондайды. Алло, дәрігер, мен осы жерде адам тығылып қалды. Қандай адам? Бала ма дейді. Жоқ, бала емес, ересек адам. Ондай дейді. Сосын дәрігер келеді. Дәрігер келгенде сол достар, дәрігер келеді. Дәрігер келгенде
айтады дәрігерге, осы дәрігер андай мындай, осы не дейді дәрігер. В общем, дәрігерге айтады, бала в общем ауырып жатыр дейді. Ол 4-ші этажға жүгіріп дәрігер келеді, дәрігер келгеннен кейін кәні ауырып жатқан адамдардың дейді 1-ші этажда, и ол жүгіріп барып көрсетейін дейді ғой, ергежейлі адамдар. Жүгіріп барып 4-ші этажға барады, 4-ші этажға барғанда 1-ші этаждан түсіп жатады да, қолына мынандай ергежейлі адамды ұстап алған, бүйтіп түсіп жатқанда астынан тас шығып, соған тайып, мынау ергежейлі ұшып келеді, ойлаңдаршы, ұшып, андай кішкентай көлшік бар, соған бақ етіп құлайды ғой, бақ етіп қойды. Сосын ананы көреді да, дәрігер қошақ деп ойлап қалады ол адамды. Тух, сумасшедший дейді, короче. Жүріп, мынау алжыған дейді, олайша айтқанда, алжығансың сен дейді да, өздері артына қарамай кетіп қалады. Сол суық судың әсерінен енді анау ергежейлі тұрады, ергежейлі тұрғаннан кейін басты адам қуанып кетіп ергежейліге жүгіріп бара жатыр ғой, жүгіріп о деп ше, ергежейлі оны қайттан көріп қорқады ғой, қорқып, сосын кім кешірім сұрайды ергежейліден, кешірші, мен шынымен білген жоқпын бұндай болатынын, анау дейді да, киімдерін жуып жайып қойып, ергежейлі андай жүн не болады ғой, жүн мәсі дейді ғой, соның жүн несіне тығып бүйтіп жақсылап ұйықтап жатады. Дәл осы жерден тоқтадым. Бұл жерде құндылықтар айтылған. Ең бірінші құндылықтарды айтатын болсам, оқиға желісі осылай. Құндылықтар мынау ергежейлі тамақтың жеуі, тамақты мәдениетті жеуі, шарпылдатып, сорып, андай мұндай қылып жемейді тамақты, яғни даусын шығармайды, тіпті жұтқанын да байқамай қаласың дейді. Осы құндылықты байқадым, ең бірінші құндылығым. Қазірше сол ғана. Және достар, ендеше екінші кітапқа өтейік. Икигай кітабы Эктор Гарсия авторын шығарған өте керемет кітап. Жарты сағат осыны оқиық. Достар, мен икигай кітабын оқып біттім дегенде уақыт бітті. Ең 20 бетіне дейін оқыдым. Икигай кітабы өте қызықты кітап екен. Ең бірінші психология жайлы. Жалпы икигай деген ол өмірдің мәнін табу, сол өмірдің мәніне өзіне мақсат қойып, сол мақсатқа қарай ұмтылу. Мысалы, Жапонияда неге пенсионерлер пенсияға шыққысы келмейді? Себебі олар жұмысынан айырылады. Сол себепті ол өмірдің мәнінен айырылады. Яғни олардың жұмысы кейбір адамдарға өмірдің мәні да. Сол себепті олар пенсияға шықпай, соңына дейін жұмысқа беріліп істейтіні сол себепті деп кітапта жазылған. Және де Окинава деген Жапонияда арал бар. Сол аралда адамдар 100 жастан, яғни ең көп өмір сүретін арал деп жазылған. Сол аралдың несін білу үшін сол аралға саяхатқа барады. Осы автор, испанец болады автор. Саяхатқа барған екен, саяхатқа барса, аралдың тұрғындарының барлығы күлімсіреп, барлығы бауырмашыл дейді да. Айтады, мен бұндай бауырмашыл көрген жоқпын дейді. Бұлар бір-біріне кәдімгідей күлімсіреп, қолдау көрсетіп, көмектесіп отырады. Және олардың тамақтары дұрыс болады. Яғни күніне 5 уақыт тамақ жейді, және андай тойып жемейді. Маған әсіресе осы пункт ұнады. Себебі мен кей кездері көзіме тәтті тамақ болса жеп алайын десең, осы себеп болған екенше. Содан кейін тойып жеп аласың, одан кейін ұйықтай алмай, немесе іштеңке істей алмай отырасың. Тек желудок 90-80% ғана болу керек дейді. Сол себепті кезеңші неге келген едік, жалғастырайық. Достар, солай короче. Окинава деген аралда бақыттың өмірдің мәні дұрыс тамақтану. Дұрыс тамақтану жайлы айтып кететін болсам, мен өзім енді дұрыс тамақтана алмаймын. Көп студенттер негізі қазіргі таңда сол осы дұрыс тамақтануды көп қолға алмайды. Сабақтан кешігіп қалады.
тамақ істемей қалады. Сол негізі нақты бір уақытқа қойып және қарынды қатты тойдырмау өте маңызды. Себебі қарынды қатты тойдыру ол былайша айтқанда адамды тез кәрітеді, денсаулығын жамандатады. Яғни 80% ғана толса дұрыс болады деп жазған кітапта. Солай, мен осы кітапты бітірдім. Ендеше 20 минут демалыс аламын. Содан кейін осы кітапты бастаймын. Тиыннан теңге құрайтын бала. Бізде бірінші экспериментіміз аяқталды. Былайша айтқанда, осы 3 кітапты кемінде 1,5 аптада бітіретін боламыз. 1,5 аптада бітіргеннен кейін өзіме ол қалай әсер еткенін және өмірімде деген өзгерістерді былайша айтқанда икигайымды таба аламын ба, таба алмаймын ба болып тұр ғой. Ақшамды үнемдеймін ба, әлде басқа жерге құртып жіберемін ба болып тұр ғой. Жалпы маған кітаптардың үшеуі де қатты ұнады. Ендеше осы талпымнан қалмай жалғастыра берсем, ара жетістікке жететініме сендім. Осы МТ ұжымына, Ердан ағайға, Тимур ағайға өте үлкен рахметімді айтамын. Осы даму жолында маған көмектесіп жатқандарыңызға. Осы ендеше келесі 2-ші час ертең шығады. Күтіңіздер. Сау болыңыздар.